Саламатсыздар ма оқушылар. Бүгінгі дене шынықтыру сабағымыздың тақырыбы жоғарғы суреттен 30 метрге жүгіру. Балалар, біздер бүгін сіздермен жоғарғы суреттен жүгіру әдістерімен танысатын боламыз. Яғни сүреге тұрған кезде өзіңе ыңғайлы аяғын сүре сызығына қоясың, аяғың басын сәл ішке бұрып ыңғайланасың, екінші аяғың екі өкшегі артта кеуде тік, қолың төменге бос жіберілген болу керек. Жүгіруші дайындал пәрменін естігеннен кейін денесін 45 градус бұрышқа еңкейтеді, дене салмағын негізгі аяққа түріп бұйрықты күтеді. Алға немесе ысқырықты естігеннен кейін жүгіруші алға ентелей жүгіріп 5-6 қадамнан кейін денені көлденең жағдайға алып келіп осы пәрменмен мәреден өтеді. Дұрыс әрі жылдам жүгіру үшін арнайы жаттығулар жасаймыз. Зені бекті көтеріп жүгіреміз, аяғымызды тікке ұстап жүгіреміз, табаның алдыңғы жағымен жүгіреміз. Келесі, негізгі тұрысты алу, жоғарғы сүреден еңкею, бір орында қолдың техникалық әдісі, бір орында зені көтеріп қолмен жұмыс зені аяққанға тигізу. Үйден орындаймыз. Нұсқаудағы командаларды жоғарғы сөреден жасап көреміз. Үйге берген жаттығуларды жасап болсаңдар, жанұяңызбен немесе бауырларыңызбен қуыспақ ойынын ойнауға болады. Қуыспақ ойынында бір жүргізушіні белгілеп, қалғандары қашады. Кімді ұстап алса, сол келесі жүргізуші болады. Тағы да бір қозғалмалы ойын қарғалар мен тұрғайлар деп аталады. Мұнда үйіншіңмен және бауырларымен екі топқа бөлініп, бір жағы қарғалар, бір жағы тұрғайлар болып, бір сызықты ортаға сызып, екі жағына тұрып бір-бірмен тартысады. Кім тартып алса, сол адам өткен топқа болады. Қуан шаттан көңілді көтергін, жақсылықтың жан шуағын меңгергін, келесі кездескенше сау болыңыз.